Көрген дүниелеріңіз ұнаса, лайк басып жазылып кетіңіздер. Армысыздар, мен есім Бағжан. Және сіздер бүгін менің диетам туралы видеоны көретін боласыздар. Толп, азып, толп, качели все время. Бұның бір себебі бұл диета, да, конечно же. Потому что сен диетамен жүруге болмайды, правильное питаниемен жүру керек. Бірақ мен алдыңғы жылы өте қатты күйзелісті басынан кешірдім. Бүкіл проблемамды просто тамақпен жабуға тырыстым. Прям қысқанша жейтінмін. Қатты бұл РПП, расстройство пищевого порядка, психотерапевтке барып, сөйтіп маған диагноз қойды, что у меня депрессия. Очень глубокая. Вот, антидепрессанты іштім, а ол тағы да мен салмағыма қатты әсер етті антидепрессанттар. Сол себепті қазір қатты толып кеттім. Бір жылдың ішінде 20-30 килограмм қосып алдым. Және мен қазірдің өзінде буындарым сырқырап, жағдайым, өзім денсаулығымның нашарлағанын сеземін. Тез шаршап қаламын, сондай. Бұл маған өте ұнамайды. Шаршадым осындай салмақтың көптігінің проблемаларынан. Бірақ денсаулығым жақсы, құдайға шүкір. Сол себепті одан да жақсы, ұзақ жас. Денемде, миымда, өзімнің ментальді состояниемді бар жақсы болу үшін салмақ тастауға шешім қабылдадым. Енді бірінші мен просто правильное питанияға бастап кету мен үшін қиын. Басында бір белгілі бір уақыт диета ұстауға бел будым. Бұл любимая диетасын көп адам білетін шығар. Бұл диетаны мен мектеп кезінде ұстап, 7 килограммдай тастаған болатын 7 күн ішінде. Енді ең басты су көп ішу керек. Сол себепті мен осы любимая диетасын бастадым. 7 күн болады. Бірінші күн бұл питьевой, екінші күн овощной, үшінші тағы қайтадан су ішем кілең. Сосын фруктовый, потом белковый, питьевой и еще раз. Потом 7 күні уже нормальный тамақ жеймін. Выход из диеты. Осыдан кейін ары қарай правильное питанияға көшіп кетсем ба деп жатырмын. Себебі маған басында көрген результатым маңызды және ары қарай қимылдауға маған ары қарай диетамды өзімнің правильное питаниямды жалғастыруға стимул береді. Сол, мен қазір барып салмағымды өлшеймін. Бастапқы и соңында қанша болғанын айтамын. Ертең 30-шы ноябрьден менің диетам басталады. Болды бәрі бекер, болды бәрі бекер. Жүреміз мені ұлғап, күмістіні жылап. Себепсіз маған айтпай кеткеніңді ойымда. Сенсіз бұл өлімде. Қиын болды. Айран іштім, су іштім, шай іштім болды. Басқаштың әшкен жоқпын, жеген жоқпын. И бүгін овощной ден, морковка, капуста, сондай жем. Өзім гранат деп алдым. Бүгін менде после обеда демалыс, сол себепті жер атайын деп сезім қабылдадым. Бүгін градусы морковка.
әлі жұмыстағым. Азанда келдім, өлшендім. Үшінші күн басталды. Үшінші күнде де қана су, томатын сок, және де айран жем. Вперед! Сок өте күшті, сөйлегенінде жаңыз қарын ашқанды басады, терді кезінде рекламды. Бұл өтірім, я пешком. Сегодня сколько? 1-й прием пищи за сегодня. Салмағымды бүгін өлшемедім. Себебі мен басқа жаққа баратырмын, жұмысқа бармадым бүгін. Кеше басым қатты ауырды, кешке жақын мәжемді сұлдып тамақ шығалым кешке, сол себепті бүгін плюс 400 грамм болып тұр. Бірақ енді осынан кейін ағыға жалғастырып, тағы да диета ұстап жүретін боламын. Жарынай питания, яғни нан жемей, су көп ішіп, тәттіні жемей, аз жеп, солай диета да жүретін боламын. Қызыл етті жеуді азайтып, балық пен тауық етін көбірек жейтін боламын. Бұл менің осы диетамның бастамасына бір түрткі жаңағындай күш берді. Бірден 5 кило тастаған айлайда мен қосық саламын деген бір өз-өзіне сенімділік пайда болыпты. Енді тағы да өзімнің жаңалықтарымен сіздермен бөлісе отыратын боламын. Осы видеоның соңына дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Лайк басыңыздар, подписывайтесь, оставляйте комментарии. Келесі кездескенше.